Кешарық елші кеңесші де, актер де әйелге қол көтерсе, өзгелерін естемек. Біреудің өміріне қауіп төндіріп қана қоймай, өзіңіздің де өмір бойы жинаған абыройыңыздың күл талқанын шығарады екеніңізді ұмытпағайсыз. Мүгедек мұңын кім тыңдайды? Шымкентте құлағы естімейтін 22 жастағы қызды 3 жігіт зорлап, бұл әрекеттерін бейне жазбаға түсірген. Жәбірленуші полицияға шағымданған, бірақ оқиға ізімен ешқандай іс қозғалмаған. Әйелін ұрып соқты деп күдікке ілінген экс-дипломат Сәкен Мамаш Астанада ұсталып қамауға алынды. Ал танымал актер Шәріп Серік лифтіде сүйіктісін жұлқылаған үшін жауапқа тартыла ма? Ол бұл әрекеттің еш ақтауға жатпайтын айтып, ел алдында кешірім сұрады. Өскеменде автобус жолдағы шұңқырға түсіп дөңгелегі жарылды. Ішіндегі бір жолаушының басына зақым келген, енді жергілікті билік ойдым жолды шұғыл жөндеуге уәде берді. Өткен жылы 158 миллион теңге заңсыз декреттік төлем алған 113 ана тергеліп жатыр. Сәуірден бастап елімізде төлемді есептеу тәртібі өзгерді. Сонда бала күтіміне берілетін төлем қанша болды? Тілшіміз зерттеп білді. Жаяу әскер шеруі, тарихи және заманауи техника, 23 тікұшақ пен 44 түрлі әскери ұшақ әуеде қалықтамақ. Ұлы жеңістің 80 жылдығына арналған ауқымды әскери парад тағы несімен ерекшеленеді? 7-ші арнада кешкі жаңалықтар. Ардақ Қасымханмен. Шымкентте құлағы естімейтін 22 жастағы қызды 3 жігіт зорлап, бұл әрекеттерін бейне жазбаға түсірген. Бойжеткен өз еркімен шықпаса, немесе біреуге айтса, жақынын өлтіріп, үйін өртеп жіберемін деп қорқытқан. Жәбірленушінің адвокаты барлық жазбамен дәлелдеме бар екенін айтты. Күдіктілер соңғы рет қызды зообақ маңына келіп тастаған. Бойжеткеннің халін көрген жандар полицияға хабарласыпты. Құқық қорғаушылар бүгін күдіктілерді қамауға алып, жәбірленушінің дәрменсіз күйін пайдаланғаны үшін іс қозғады. Ол бөлімшеге келгеннен кейін ешқандай да оперативный жұмыс жасалмаған. Қыз отыра берген. Мен арыз жазам десе де жаздырмаған. Оға дейін бізге ешқандай хабар бермеген. Қызыңыз осы жерде деп. Полицейскерлер бізге емес, бірінші жәбірленушіге емес, жәбір көрсеткен адамдардың ата-аналарын шақыртып, олар уже солармен іс бастап кеткенді. Ал бізбен ешқандай іс басталмаған. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 120-шы бабымен ешқандай іс қозғалмаған білдік. Содан кейін жаңағы прокуратураға шағымдандық, өтініш хаттарды жолдадық. Әйеліне қит етсе, жұдырық ала жүгірген деп күдікті болған елшінің бұрынғы кеңесшісі Сәкен Мамаш Астанада ұсталып қамауға алынды. Бір жыл бұрын экс-дипломаттың әйелі Карина Мамаш күйеуінен 10 жыл бойы зәбір көргенін айтқан еді. Тіпті қудалауға түсіп қиналған әйел Астанадағы дағдарыс орталығында да болды. Оқиғаның барлық мән-жайын анықтау үшін қажетті сараптамалар жүргізіліп, дәлелдемелер жинақталып, іс материалдарына тігілді. Тергеу нәтижелері бойынша күдіктіге қатысты күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы таңдалды. Сүйіктісін ұрды деп басы дауға қалған қазақстандық актер Шәріп Серік қылығы үшін кешірім сұрап видео жариялады. Сүйген жігітім қол көтерді деген алматылық бойжеткен болған оқиғаны әлеуметтік желіге жариялады. Бейне жазбада Шәріптің қызды жұлқылап жедел сатыдан шығарып жатқаны бар. Ал суретте Әлия соққы тиіп көгерген бет жүзін көрсеткен. Қазір болған оқиғаға қатысты полиция тергеу бастады. Шәкенти деген лақап атымен белгілі актерге қатысты осы видеодан кейін ол ірі компанияның қара тізіміне еніп, Сәлем Entertainment бизнесмендер, кеттік, көршілер және басқа да фильмде ойнаған актермен серіктестігін тоқтатқан. Бұған дейін жарияланған Шакал жобасымен Қарға сериалының 3-ші маусымы да болмайды. Басты рөлдерді сомдауға тиіс актер Мяу сериалының 2-ші маусымына да түспейді. Я совершил злостный проступок. Мен зұлымдық істедім, заң алдында жауап беруге дайынмын. Ұрыс кезінде ашу ызаға берілу бәріңізге таныс сезім деп ойлаймын. Менің қатемді қайталамауды және қол көтермеуді сұраймын. Шапалақпен ұрдым, сол үшін Әлиядан және оның отбасынан және менің әрекетім ауыр тиген барлық адамнан кешірім сұраймын.
Алматыда 7 жастағы баланы қаққан жеңіл көлік жүргізушісі 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Адам өліміне әкеп соқтырған жол көлік оқиғасы бойынша полиция департаменті анықтау басқармасы қылмыстық іс қозғады. Оқушы жолда белгіленбеген жерден кесіп өткенде G-Tour тізгіндеген жүргізуші оны соққан. Соққының қатты болғаны сонша баланы қарсы жолда келе жатқан Hyundai көлігіне қарай ұшырып жіберген. Алматыда жүк көлігі қағып қаза болған 7 жасар қыздың ісіне қатысты тағы бір күдікті ұсталды. Бұл қоғамдық автобус жүргізушісі полиция департаментінің айтуынша жүргінші жолын елемей балаға жол бермеген. Автобустың тоқтамайтынын көрген оқушы қорқып, артқа шегініп жүк көлігінің астына түсті. Қоғамдық көлік жүргізушісі жол ережесін бұзған үшін жауапқа тартылды. Оқиғаға себепкер болған барлық күдіктіге қатысты қылмыстық іс қозғалды. Жеткіншектің ата-анасы да жауапқа тартылуы мүмкін. Айта кетейік, анасы оқиға орнында болған, ол қызының жолдан жалғыз өтуіне жол берді. Перизат Қайрат, біз біргеміз Қазақстан 2030 қайырымдылық қорына түскен ақшаны қалай жылыстатқанын қаржы мониторингі агенттігі айтып берді. Су тасқынынан зардап шеккендерге көмекке деп жиналған 2,8 миллиард теңгені күдікті өзінің бақылауындағы 16 жеке компания арқылы шығарып отырған. Әуелі олармен тасқын болған аймақтарға қаңқасы металдан жасалған киіз үй, қайық, су етік сияқты заттарды жеткізу туралы келісім шарттар жасаған. Бұның ешбірі орындалмаған 72 миллион теңгені Солтүстік Қазақстан облыс тұрғындарына тұрмыстық техника сатып аламын деп көрсетіп, шешесі Ғайни Алашбаеваның шотына аударған. Кейін бәрін қолма-қол ақшаға айналдырған. Сөйтіп Перизат Қайрат қылмыстық жолмен тапқан ақшаға 4 автокөлік, 4 пәтер, 2 автотұрақ, зәулім үй, жер телімін және ғимарат сатып алған. Тергеу кезінде одан құны 158 миллион теңгенің зергерлік бұйымдары, аяқ киім және сөмкелер тәркіленді. Оның 865 миллион теңгеге бағаланған барлық мүлкіне тыйым салынды. Ақшаның бір бөлігіне сомасы 6 миллион 900 мың теңге құраған Rolex сағатын сатып алуға жұмсалған. Палестинаға көмек көрсету үшін жиналған қаражаттың бір бөлігі 2024 жылдың қаңтарында Rebel Flowers жауапкершілік шектеулі серіктестігін сатып алуға жұмсалған. Оның құны 23 миллион теңге болса да, ол келісім шартта күдік туғызбау үшін 2 миллион теңгеге төмендетілген соманы көрсеткен. Гүл бизнесінен түскен табыс 69 миллион теңгені құрады. Өткен жылы 158 миллион теңге заңсыз декреттік төлем алған 100-ден астам ана тергеліп жатыр. Сәуірдің 8-нен бастап елімізде төлемді есептеу тәртібі өзгереді. Сонда бала күтіміне берілетін төлем қанша болады? Қандай тәртіп енгізілді? Тілшіміз зерттеп білді. Бұрын әйелдің ресми айлығы қаншалықты жоғары болса, босану бойынша соғұрлым көбірек төлем алып жүрді. Осыны пайдаланып, декретке шығарда табысын қолдан көбейткендер де аз болмады. Енді бұл ереже өзгерді. Мысалы, еден жуушы, егер 3 жерде жұмыс істеп, әрбір жерден 100 мың теңгеден алатын болса, ол кісі ешқандай төлемнен қағылмайды, себебі 3 жұмыс орындағы айлығын, жаңағы әлеуметтік аударымдар төленген айлықты есептеген кезде, ол кісінің орташа айлығы 300 мың болып шығады. Егер 12 айға төленген болса әлеуметтік. Яғни сол 300 мыңды 4 коэффициентіне көбейткен кезде миллионнан артық ақша алады. Бұл өзгеріс айлығы жоғары әйелдерге қатысты. Егер ресми жалақыңыз 595 мың теңгеден көп болса, төлем сол шекті табыс бойынша есептеледі. Осылайша ең жоғарғы төлем 2 миллион 249 мың теңгеден аспайды. Бала 1,5 жасқа толғанға дейінгі төленетін ай сайынғы жәрдемақы да өзгерді. 3 балаға дейін берілетін төлем 149 мың теңгеден көп болмайды. Шолпан Нұрқашева қазір декрет демалысында отыр. Жүкті болғанда мемлекеттен 1 миллион теңге бір реттік жәрдемақы алғанын жасырмады. Көп зарплата алады, солардың декретныйларын бірдей санағысы келеді, біздің государство. Даже 700 мың болсын, 800 мың болсын, олар бәрін бір 600 мыңға хотят приравнять. Ол дұрыс емес деп ойлаймын, потому что көп әйелдер әдейі жұмыс істейді, чтобы декрет кезінде ойламауға, қайдан ақша алуға, балаларға памперс пен сместі қандай ақшаға аламын деп ойлағылары келмейді, допустим, сол үшін жұмыс істейді.
Мамандар декреттік төлем бойынша өзге елдің тәжірибесін зерттеп, зерделеген. Дамыған елдерде орташа айлықты алады. Енді Қазақстанда орташа айлықты білесіздер, 200-300 мың маңайында, біз 595 мың теңге жетеселенген ең төменгі жалақының деңгейінде сақтандырып отырмыз. Бұл өзгеріс сақтандыру қорындағы қаржыны тиімді пайдалануға мүмкіндік жасайды. Қаражат бірінші кезекте мұқтаж жандарға, яғни мүгедек және асыраушысынан айырылған балаларға беріледі. Айта кетейік, мемлекеттен қомақты төлем алмақ болған 117 ана алаяқтық күдігімен тергеліп жатыр. Сала мамандарының мәліметінше, жаңа ереже осындай олқылықтарға жол бермейді. Әлеуметтік төлемнің мөлшеріне қатысты өзгеріс 8 сәуірден бастап қолданысқа енгізіледі. Жалпы былтыр 276 мыңнан астам әйел және 477 ер азамат декреттік демалысқа шығып, тиісті төлем алған. Инара Барсақбаева, Сәбит Наурызбаев, Берік Нұрсәлімов, 7-ші арна. Жалғастырайық ресми телеграм арнамыздағы сауалнамаға көшсек, әлеуметтік маңызды азық түлікке қосылатын үстемені арттырғандарға айыппұл салынады. Бұрын ол үшін кәсіпкерге ескерту берілсе, енді жеке кәсіпкерге өздеріңіз көріп тұрғандай 5 айлық есептік көрсеткіш, ірі компанияға 150 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Бұл бағаның өсуіне кедергі бола ала ма деген сұрақ. Дәл осы сауалға жауап беру үшін әдеттегідей біздің телеграм парақшамыздағы арнаға өтіп, 4 түрлі нұсқаның ішінен біреуін таңдасаңыз. Жаңалықтар соңына дейін міндетті түрде сіздің жауабыңызды күтеміз. Біз әзірге жалғастырайық. Қазақстан Еуроодақ нарығына жалпы құны 2 миллиард доллардан асатын 175 тауар түрінің экспортын ұлғайтуға дайын. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Самарқандта бірінші рет өтіп жатқан Орталық Азия Еуропа одағы саммитінде сөйлеген сөзінде осылай деді. Мемлекет басшысы технология және инновация, энергетика және тасымал, халықаралық саясат пен қауіпсіздік жайына да тоқталған болатын. Мемлекет басшысы геосаяси дүрбелеңдермен жаһандық сын қатерлер белең алған кезеңде Орталық Азия мен Европа одағы арасындағы ықпалдастықтың өзектілігі арта түскеніне назар аударды. Қасым-Жомарт Тоқаев ең алдымен сауда-экономикалық байланыстарды нығайтуға баса мән берген жөн деп санайды. Казахстан остается надежным поставщиком углеводородов в Европу. Қазақстан Еуропаға көмірсутегін жеткізетін сенімді серіктестердің бірі. Еуропа одағы шетелден импорттайтын мұнайдың 13%-ға жуығы біздің елімізге тиесілі. Оның басым бөлігі Каспий құбыр консорциумы арқылы тасымалданады. Еуропа одағы аталған консорциумның тұрақты әрі ұзақ мерзімді жұмыс істеуіне қолдау білдіріп отыр. Біз мұны жоғары бағалаймыз. Мемлекет басшысының айтуынша, Қазақстан Еуроодақ нарығына жалпы құны 2 миллиард доллардан асатын 175 тауар түрінің экспортын ұлғайтуға дайын. Бүгінде Қазақстанда Еуропа одағы экономикасына қажетті 34 шикізаттың 19 түрі өндіріледі. Оның қатарында уран, титан, мыс, литий, кобальт, вольфрам және басқа да көптеген элемент бар. Сонымен қатар еліміз Еуропалық қайта құру және даму банкымен арадағы келісім бойынша геологиялық барлау саласында бірлескен жобаларды іске асырып, кен игерудің озық тәжірибесін енгізіп жатыр. Бұл ретте президент Астанада сирек кездесетін металдарды зерттейтін аймақтық орталық құруды ұсынды. Саммитте Қасым-Жомарт Тоқаев Украинаға қатысты келіссөз процесіне қолдау білдірді. Қазақстан неизменно выступает. Қазақстан кез келген қақтығыстың бейбіт жолмен шешілуін жақтайды. Сондықтан Украинаға қатысты келіссөздердің басталуын құптаймыз. Мәселенің күрделі екенін түсінеміз. Дегенмен шиеленіс оң шешімін табады деп үміттенеміз. Мемлекет басшысы орнықты дамудың нақты кепілі саналатын халықаралық қауіпсіздік пен тұрақтылықтың маңызына тоқталды. Оның айтуынша, Қазақстан теңгерімді сыртқы саясатты берік ұстанады және барлық мүдделі мемлекеттермен негізгі халықаралық құрылымдармен, соның ішінде Европа одағымен ынтымақтастықты кеңейтуге ниетті. Президент телерадио кешенінің көмегімен Айзат Тұрғынбекқызы, 7-ші арна. Қарағанды облысынан жаңа Қазақстан табылды. Қарқаралы ауданына қарасты Құйрықтыкөл учаскесіндегі жаңа алаң осылай аталады. Себебі 300 метр тереңдіктен өте сирек кездесетін металл табылған. Болжамды көлемі 20 миллион тонна. Барлау кезінде болжам нақтыланса, Қазақстан сирек жер элементтерінің қоры бойынша әлемде жетекші орынға шығуы мүмкін. Жалғастырайық, сәуірдің алғашқы жексенбісі бұл геологтар күні. Десекте елімізде жер қойнауын зерттейтін геолог тапшы, ал геологтар аяғы тимеген аумақ көп. Бұл туралы геолог Айбек Айтуаров айтты. Түрлі кен орындарында сан алуан жаңалық ашқан ғалым еліміздегі геологияның қыр-сырын толық таныстырып айтып берді. Тақырыпты ары қарай Мағжан Үйсінбай жалғастырсын.
Геология ғылым ғана емес, уақыт машинасы. Құрметті геолог Айбек Айтуаров осылай дейді. Кейіпкеріміз бұл салаға кездейсоқ келмеген. Әкесі Толықбай Айтуаров кеңес заманы тұсында бас гидрогеолог болған. Профессия очень интересная. Бұл өте қызық мамандық. Геология кез келген дәуірге саяхат жасау тәрізді. Біз миллион жыл артқа саяхаттай аламыз. Ежелден келе жатқан дүниені зерттейміз. Айбек Айтуаровтың бұл салада жүргеніне 30 жылдай болды. Еліміздің ірі компанияларында шетелде де еңбек еткен ғалымның айтар бар. У нас очень много территорий. Біздің елде зерттелмеген жер, барланбаған орын өте көп. Кейбір ғылыми зерттеу басталып, аяғына дейін жетпеген. Біздің бар назарымыз батыс өңірде. Ал қалған 11 шөгінді алап жай жатыр. Солтүстік аумақ тіпті қозғалмаған. Әр мемлекеттің экономикасының тұрақты дамуы, оның материалдық әл-ауқаты геологқа байланысты. Жер бетінде және оның қойнауындағы үдерісті зерттейтін ғалым бірнеше мамандықтың басын біріктіреді. Сол себепті артылар жүк көп. Геолог дегенде бірінші болып есімізге Қаныш Сәтпаев түседі. Отандық геологияның негізін қалаған ғалым қаншама жастың бұл салаға келуіне себепкер болған. Қазақ геологиясының ғұламасы Қаныш Сәтпаев бар өмірін ғылымға арнаған. Отандық геологияның негізін қалаушы ғалым минералдық ресурс және рудалық кен генеалогиясын зерттеп дамытқан. Металлургия комбинаты Сәтпаев өзі негізін салған Қарағанды металлургия комбинатының өндірілген ең алғашқы өндірілген темірдің таза құймасы тұр алдымызда. Өткен жылы елімізде 38 пайдалы қатты қазба алаңы анықталды. Бұл туралы өнеркәсіп және құрылыс министрі Ерсайын Нағаспаев айтты. 2026 жылға қарай жер қойнауын мемлекеттік геологиялық зерттеу алаңы 2 миллион 200 мың шаршы шақырымға дейін ұлғаймақ. Ал соңғы 6 жылда жеке инвесторлар салымы 3 есе өскен. Мағжан Үйсінбай, Нұғман Бекбергенұлы, 7-ші арна. Өскеменде автобустың дөңгелегі жарылып, қоғамдық көлік күтіп тұрған 63 жастағы әйел зардап шекті. Бас сүйегі жарақаттанған зейнеткер бірден ауруханаға жеткізілді. Қазір оның жағдайы тұрақты. Аталған фактіге қатысты сотқа дейінгі тергеу басталып, бірқатар сараптама тағайындалды. Айта кету керек, оқыс оқиғаға шаһардағы жолдың сапасыздығы сеп болған. Автопарк өкілдерінің айтуынша күн жылынып, қар ерігелі жүргізушілерден маза кеткен. Өйткені шұрық тесік жолдан техникалар бөлініп, кейбір маршрут уақытынан кешігуде. Ал жергілікті билік қалада асфальт төсеу жұмысына сәуірдің 10-ы кірісетін жеткізді. Шамамен 10 шақырымнан асатын жол толығымен қалпына келтіріледі. Жол тараптарында өте көп соқпақтар, жолдарымыз жөнделмейді. Содан кейін автобустардың көбі қозғалыстан шығып жатырмыз. Осыдан үлкен жолаушылар артынан, өзімізден артымыздан үлкен қауіп көріп отырмыз. Күнделікті жаңа автобустарымыздың бәрі стройдан шығып жатыр. Атырауда бүтін бір ықшамаудан 3 күннен бері жарық пен сусыз қалды. Электр қуатының болмауынан жұрт шам жағып амалдауға көшкен, несиеге алған бүкіл техникамыз күйіп шығынға баттық дейді тұрғындар. Ай сайын коммуналдық қызметке 25-30 мың теңгені үзбей төлеп отырғандарын айтады. Мәселе қашан шешімін табады, тілшіміз айтсын. Бүтін бір шағын ауданда бірнеше күннен бері жарық пен су жоқ, әсіресе көп қабатты үй тұрғындары не істерін білмейді. Ал былтыр ғана жаңа баспана алған азаматтардың күндегі көретін құқайы осы. Біздерде үлкен мәселе, бұл жерде жарық мәселесі. Өте қиын болып тұр. Күнбе-күн свет сөнеді бізде. Күнбе-күн жарық жоқ. Жарық сөнсе свет, су да жоқ болып қалады. Салқын су, ыстық су мүлдем жоқ. Өте проблема бізде өте көп. Осы біздерге осы мәселені шешіп берулеріңізді сұраймын. Жарық мәселесін шешіп беруді, су мәселесі, ыстық су, салқын су. Техникалар, конечно, әрине күйіп жатыр техникалар. Балдарымыз сабаққа жіберу өте қиын. Бұл мына техника нелерге кім жауап береді? Соңғы мезгілде бір күні су жоқ болып қалды, бір күні свет жоқ болып қалды. Мезгілімен мысалы біздер балдар ақшасын төлеп жатырмыз, 25 мың, 37 мың деген сияқты ақшалар осы көп төлеп жатыр. Сонда ол күнде сөніп қалатын болса, не үшін төлеп жатырмыз? Кімге төлеп жатырмыз? Тұрғындардың дені баспананы несиеге сатып алған, ал үйді салған компания өкілдері су мен жарықтың жиі өшу қалыпты жағдай деп отыр. Инфрақұрылым тиісті мекемелерге толық өткенше мәселе шешімін таппайды.
сервисный компаниялармен ары қарай жұмыс жасайтындай қылып. Но біз осындамыз. Бұндай жағдайлар қайталанбасын деп қазір жұмыстанып жатырмыз. Заң бойынша ЖКХ, например, ТП бәрін тапсырылу, ол біздің міндетті қазір КСК или ОС қалдырып кетейін деп жатқан жоқпыз. Ертең ол ЖКХ-ның балансына ауыстыру мәселелерін қазір қарап жатырмыз. Атырау жарықтың ертең сервисінде обслуживаниесінде болу үшін. Ол моментте технически қазір дополнительный бір кабель болып еді, бізге қосылып тұрған. Оны қазір алып тастадық. Содан болды ситуация. Демек, тұрғын үйге су және жарық беруші компаниялармен толық келісім шарт жасалмайынша мәселе шешімін таппайды. Сондықтан ақау шықса компания өкілдеріне хабарласқаннан басқа амал жоқ. Жұлдыз Қайратқызы, 7-ші арна, Атыраудан. Биыл елордада жеңістің 80 жылғына арналған әскери парад өтеді. Мерейлі күн жақындаған сайын дайындықта қыза түсті. Далалық лагерде 5000-ға жуық әскериге арналған қалашық тұрғызылды. Айтулы іс-шараға дайындықтың негізгі кезеңдері аяқталды. Бүгінде қатысушылар жиналған бөлімшеде 203 тұрғын үй, 11 шаруашылық тірек пункті, 12 тұрмыстық қызмет көрсету шатыры тігілді. Қатысушылардың дені Астанаға жетіп, жаттығуды жалғастырып жатыр. Жалпы әскери парадта 4000-ға жуық әскери жүріп өтеді. Олардың 200-ден астамы қыз келіншек. Парадқа бізде 24 парадтық есеп топ қатысады, ал қазақ елі алаңында 4000-нан аса әскери қызметші шерумен жүріп өтеді. Және де 300-ден аса жауынгерлік және арнайы әскери техника қатысады деп жоспарланып отыр парадқа. Бұдан бөлек бізде 66 түрлі типтегі ұшу аппараттарда қатысады. Қайта сауалнамаға көшсек, әлеуметтік маңызды азық-түлікке қосылатын үстемені арттырғанда айыппұл салынады. Енді жеке кәсіпкерге 5 айлық есептік көрсеткіш, ірі компанияға 150 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Бұл бағаның өсуіне кедергі бола ала ма? Өз жауабыңызды міндетті түрде бере кетіңіз. Қоғамдағы түйткілді мәселелерді бірге талқылап, нақты шешімнің шығуына өз үлесімізді қосайық. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, аман сау болыңыздар.